Ассалаумағалейкум, қадірменді көрермен. Гауһар тас бағдарламасының бүгінгі санын қазақ биіне арнаймыз. Бағдарламамызды әуенмен әрлейтін Жас Мұқасан бэнд. Hoş geldinizler. Kalın köpçülüktün, solardın içinde əsiresi jastardın ұлттық биге назарын қалай аударуға болады? Халықтың биге деген құштарлығы музыкаға байланысты ғой деп түсінем. Өздеріңіз ойлап көріңізші, Құрманғазының күйлері ойнаған кезде адамның ішкі дүниесі сезімімен дене қозғалысқа келетін сияқты. Сондықтан жастардың күй өнеріне деген ықыласын көбірек аудару керек сияқты. Сол жерден би туады деп ойлаймын. Денис Мырза, біздің елімізде би өз деңгейінде насихатталып жүр ме? Ол үшін қандай жұмыстар жасалып жатыр? Бүгінгі жастар қазақ халқының мұрасы қазақ ұлттық биіне ден қойып келеді. Қазіргі таңда қазақ хореографиясын қалыптастыру даму үстінде. Мысалы, біз алдыңғы буын қоюшы хореографтардың, балетмейстердің, атап айтсақ Зәуірбек Крайбаев, Шара Женқұлованың қалдырған мұрасын одан әрі қалыптастыру жолында қызмет етіп жүрміз. Сонда аяқ тойған Оспан қызысынды құрметті ардагерлерімізге мың алғыс. Бұл кісілер ұлттық мұрамыздың жаңа тыныс алып дамуына зор көмегін беріп келеді. Жастар ұлттық хореографияның бастауын, даму жолдарын бүгінгі ұрпаққа қалай жеткенін ұмытпай, есте сақтау керек. Тойларда, мысал үшін, қазіргі кезде кәсіби бишілер келіп, би билеп кетеді. Қазақша биге билейді, қазақша фольклорлық музыкаға билейді. Бірақ одан кейін тойдағы қалың көпшілік би билеген кезде ол фольклор музыканы естімейміз. Басқаша поп музыканы немесе эстрада музыкасын естімейміз. Олырас. Бұл да ұлттық бидің дәріптелуіне кер әсерін тигізіп отыр деп ойлайсыз ба? Ұлттық би менен жаңағы бүгінгі музыканың үлкен айырмашылығы бар. Осыдан бір 20-30 жыл бұрын жалпы тойда нақ ұлттық бидің исі болмайтын. Қазір өздеріңіз білесіздер, мына буын биі барлық жерде биленіп жүр. Қалай той болады, оның да жаңағы музыкалық материалына байланысты болып тұр. Себебі музыка біздің қанымыздағы дүние ғой. Сондықтан біздің рухымызды көтеретін дүние музыка. Фольклорлық музыканың өзінің үні болады. Домбыраның өзінің үні бар. Электро домбыра тартқан ол ұлттық музыка ретінде қабылданбайды бәрібір. Студия қонақтарының арасында үлкендер отыр, жастар жағы, жалпы қазақтың биі дегенде қандай би бірден еске түседі? Қазақтың биі дегенде бірден есіме Қамажай, Аққу, Айжан қыз сияқты керемет біздің билеріміз есіме келеді. Жақсы. Үлкендер жағы не дейді екен? Келіншек биі қандай күшті. Келіншек билейді қандай әдепкі біздің дәстүрлі жолға жатады. Біздің дәстүрлі билеріміз шыға берсе, жиі-жиі қандай керемет болар еді. Қазақ биін әлемге танытып жүрген талантты биші Аққанат Смағұлованы қарсы алайық. Аққанат, есіміңіз өте ерекше екен. Аққуға қандай да бір қатысы бар ма? Я, Аққуға қатысы бар. Негізі менің атанам менің атымды Арайлым деп қойғысы келген екен. Бірақ сол мен туылған түні тәтем түс көріп, түсінде аққулар маза бермеген екен, ұйқы бермеген екен. Сол аққулардың арғы жағында аппақ киімде үлкен қария ата тұрып, баланың атын Аққанат деп қойыңдар деп айтқан екен. Аян берілген екен ғой. Содан кейін тәтем сол хабарды дереу жеткізіп, атымды Аққанат деп қойды. Бәрекелді. Бекер қоймаған екен. Бүкіл қазаққа танытып жүр қазақтың биін. Иә. Аққанат есімімен тамаша. Сізге бір қолқа салайық.
bizge jene körermendermizge Akku biyin bilip berseniz. Akkanat hanım, Akku biye Kazak biylerinin içindeki en kürdeli bi deydi. Nesmen kürdeli? Akku kısı negizi ol tazalıqtın, mahabattın, adaldıqtın simbolu dep bilem. Bul Akku kısının bolmasın biz köbinesi kolumuz ben, kolumuz arkılı, denemizdin plastikası arkılı jetkizuge tırsamız. Menin oyumşa osu Akku biyen joğarı dengede orındau üşin denesi öte plastikaga rahın bolu gerek dep bilem. Plastika men, Akku'dun münezin körermenderge jetkizumen kürdeli deyip oylaymın. Akkanat, bi kezinde jarakat alğan keziniz boldı mı? Akademiya men gastrolik saparğa çıkan kezde men kabırğamdı sındırıp alğan bolatmın. Bıraq bilmeyim, sahnanın kudreti ma, ol kezde men oğa mən bermey, konsertti tolığımen konsertte bilep çıktım. Sosın özümnün kalama oralğandan keyin tekserilip, sonu odan keyin bildim. Soğan deyin şıdap jürdiniz mi? Yeah. Ne degen onerge kürmet? Bekzat Mırza, sizden jarakat alğan keziniz boldı mı? Arine, bi öneri sulu da sımbatlı öner. Kızıqtı da onun kıyındılığı öte köp. Sonduktan onun sonday bir keremet kıyındık, jana kıymıldarın orındağın jağdayda, sätsizlik jağdaylar bolıp jatat.
кулап калатын жагдайлар болады абайсызда. Сол кезде тобуктун чыгып кетүү, жаңагы аккынаттын айткан кабырганын сындырып алуу деген сыяктуу ийиктин чыгып кетүү жагдайлары бийчилерде үнөмү кайталанып жатат. Бирок дер кезинде аны калпына келтирип, бир Алланын берген күч-кубаты менен ар карай сәтү түсүп жакшы болуп атса, бийди жалгастыра берет бийчилер. Рахмет. Акканат Америка, Канада, Испания, Франция сахналарында өнөр көрсөттүңүз. Казак бийин калай кабылдайт алар? Казак бийин негизи өтө жакшы кабылдайды. Мен өнөр көрсөткөн жактарда ар дайым биздин пластикага өтө катты көңүл бөлөт, алар кызыгады. Биздин казак улуттук бийи негизи эрекше. Бизде себеби колумузда кыймылдайды, дене үбүктөлү үйлүү кыймылдары көп кездеседи. Костюмду айтпаска болмайды. Биздин костюмдеримизде эрекше барлыгы негизи өтө катты жылы кабылдайды, кызыгуучулук танытады. Ар дайым осы бир фестиваль конкурстарга барган кезде маган ар дайым башка катышуучулар жакындап келип, сурап, кызыгуучулук танытады. Казак бийиндегидей кол кыймылдары эч бир улутта кездешпейт экен. Кездешпейт, олар аз. Мисалы, толкун деген кыймыл бар. Тек гана билезикке дейинги колдун басы гана жумуш істейтін, е? Жаңа өздеріңіз көрген ақ қанаттың бейіндегі ол шынтақ толқын, оған біз өзі шынтақты қостық, е? Сондай қимылдар басқа халықта жоқ қимылдар арасында да. Сосын дененің иілуі біздің қыздар бейінде өте көп кездесетін бір ерекше қимылдардың бірі денені иіу. Көрдіңіз ба? Ол да көп халықтарда кездесе бермейді. Мысалы, орыс халықтарында ондай жоқ. Орыс халықтың негізгі қимылдары аяқ қой. А біздің негізгі қыздар бейіндегі қимылдар ол қолменен дене пластикасында қалыптасқан. Ал Бекзат мырза, ерлер қолын қалай қимылдатады? Би қоюшылардың талабына сәйкес қолдың әртүрлі қимылдары бар. Жалпы бидің өзі оның бенеру материалы біздің аяқ қолымыз, дене мүшелеріміз. Сондықтан да әр бидің мағынасына қарай, әр образына қарай мынау білезікті айналдыру мысалы, иә. Сосын бізде бес саусақ деген қимылдарымыз бар. Сосын жігіттердің жаңа әсіресе буын билерінде кездеседі. Жұдырықты түйіп алып, жігерлі рухты мына иықтармен қосып отырып, шынтақ, білезік, иық осы қимылдарды қозғалту арқылы буын билердің бір әдемі үлгісін көрсетуге болады. Сондықтан бидегі бенелу материал ол біздің мына аяқ қолымыз, сосын жаңағы әр қимылға беретін біздің мынау образымыз. Иә, осының барлығы бір-бірімен сәйкес келген кезде бір әдемі билер шығады. Ал енді сол жаңағы білезікті айналдыру, иықтарды қозғалту, аяқпен неше түрлі молдас жаңағы жігіттерге лайықты қимылдарды жасау, ол әр бидің сұранысына қарай, би қоюшылардың талабына қарай жасалып отырады. Бидің көшін ұстап тұрған, үнді халқының да жүрегін жаулап алған өте талантты биші қызымыз бар. Перизат Омарбекованы қарсы алайық. Hoş geldiniz. Перизат ханым, үнді халқын қалай таң қалдырдыңыз? Мен Үндістанда бір жыл мамандықты ұштау мақсатымен оқыдым Дели қаласында. Сол кезде ол кісілер маған өзімнің қазақ биімді билеп берші деп үнемі өтініп сұраумен болды бір жыл бойы. Сонда жаңа мен билеп кетем ғой, не деген мынау пластика, артқа қарай майысатын олардың билері ондай емес қой. Қазақ биімді көріп олар қатты таңғалумен болды, бір жыл бойы таңғалумен болды. Бала күнімізден бастап біз солардың биін кинодан көріп таңғалып жүрсек, олар біздің биге таңғалып жүр екен ғой. Бәрекелді. Сізді орныңызға жайғасыңыз. Рахмет. Қошемет. Аққу бие қазақ ұлттық биінің ішіндегі ең күрделі би екен. Ал Айжан қыздың артықшылығы неде? Шарапамыздың Айжан қыз биін осы таңға дейін өшірмей өсіріп алып келе жатқаныма бүгінгі күні өзімді бақытты сезінемін. Мен айтар едім, қазақтың биі осы Айжан қыз биінен бастау алады деп.
Өйткені Шарапамыз тәй-тәй деп баланы жүргізгенде қазақтың биін сахналаған ең тұңғыш тұлға. Сондықтан да осы биді мен өзім репертуарымда үнемі ұстап жүреді парсаның. Айжан қыз биі Шара Женқұлованың төл туындысы. Өзі құрастырып, өзі сахналап, алға шығып шыққан биі осы Айжан қыз. Ол кісі бұл биді өмірінің соңына дейін береді десеп деп айтса да болады. Айжан қыздың негізгі образы дейді ғой, ол қазақ қызының әдемілігі, қазақ қызының тұрмыстық тіршілігінен хабардар ететін үлкен мән мен мағынаға толы би. Олай болса, экранға назар аударайық. Пәрі келді. Келемет. Шарапамыздың бейін тамашаладық енді. Шынмен ерекше екен. Шарапа бұл бейді әргезде әрғалай билеген екен. Өзі ойнан құрастырып билей берген екен. Әргезде де керемет деңгейде билеп шыққан екен. Соған қарамастан. Мен бұл бейді өзім сол жаңағы әр жақтағы билеген қимылдарын бір-біріне қосып, жалғап, өзімнің сондай туындымды дүниеге алып келдім десем болады. Бір екі элементін көрсетесіз бе? Мынандай қимыл қозғалысы маған өте ұнады. Мынандай жасағандарының барлығы. Мынандай керемет. Оны оқысын атып, ешкім жасай алмайды. Керемет. Жүз пайызға қайталауға тырыстым. Оқысының образын ашуға тырыстым. Бар жан тәнімен ашуға тырыстым. Ол қимылдан бұрын адамның бешінің жүрегі, жан дүниесі. Эмоциясы. Иә, эмоциясы, образы, бейдегі. Харизмасы дейді ғой. Сонымен Шарапаны енді бар, енді қолынан келгенше қайталауға тырыстым. Өйткені ол кісінің бейі ғой. Сырт келбетіңізде де өте қатты. Ұқсастық бар. Ұқсастық бар. Көп күттірмей, Перизат ханымнан Айжан қыз дейін сұрасақ. Бәрекелді. Қошеметтеріңіз. Нұрға бөлеп айналасын бірдемде, гүл ілінер қадамына жүргенде, Айжан қыздың бағын ашқан ең алғаш би анасы Шарапа ғой білгенге. Айжан қызды тұңғыш фольклорлық этнографиялық Алтынай би ансамблі орындаған екен. Бидің алғашқы нұсқасы мен қазіргі нұсқасы арасында айырмашылық бар ма? Айжан қыз Құрманғазының Айжан қыз күйіне қойылған би қатты ұзақ емес, екі минуттың айналасында жалпы әйел затының
kızdın keremet kıymıldarı, kızdın obrazı körsetiledi bide. 85-ci yılı etnograf ğalım Özbek Ali Janbeков ağamızdıñ bastamasımen memlekettik Altınay halk bi ansamblı ömürge geldi. Alğaşkı körkömdü jetekşisi, eñbek siñirgen artısı apayımız İzim Toyğan Osmanqızı otırosında osı el ağalarının, kazak bi önerinin alğaşkı janaşırlarının ısınısımen şarapamızdı arnayı ansamblge şaqırıp osı bide ansamblın repertuarına engizdi. Sol kezde şarapamız özü bul bide jeke bilep jürdi qoy. Кейин ұсыныс бойынша бұны бізде жаңағы сол кездегі ансамблдің алғашқы бишілері Ғайза Бәкешқызы апайымыз бар. Және Дана Оспанова апайларымызға осы өзінің орындауындағы жеке биді қос кісілік етіп қойды. Бұл жерде енді қазіргі бүгінгі орындаумен салыстырғанда сәл өзгешеліктері бар. Шарапа оны қайтадан өңдеді, ал енді Перизат ханымның билеп жүргенімен сәл мүлдем басқаша деп айтуға болады. Al bugünkü künde bu Ayjan kız Kazak biinin murası retinde oku orındarında saktalıp kadınga sabah retinde ötküzülüp keledi. Bi äli saktalgan ansambldın repertuarında bar sol kezdegi alğaşkı kiyim ülgüsü alğaşkı koyulgan bi kıymıldar saktala otırıp halkka bugünkü künge deyin jetkizilip sakradan tüspey kele jatkan mura bilerdin biri dep aytuğa boladı. Rahmet, rahmet Bekzat Mirza. Toyğan hanım, bu Ayjan kız biyinin osunçalıkta ömürşeğindeginin sebebi ne de? Jalpı Ayjan kız bizde alğaş ret Muhtar Awesovtıñ Ayman Şolpan'ın muzikalık spektakli arkılı sahnaga çıkkan Perizat kızımız apaydıñ nuskasın biylep jür. Al jaña Altınaydağı koyulgan biy ol apaydıñ özinin kiyin kasibi dengeyinin ösken kezindegi bir biy koyuşu retinde koygan dünyesi. Ömürşeğindigi Kurmanğazının küyinde jatkan siyaktı. Kazak bir günlerinde yengbek bilgileri degen top var, salt dastır degen topumuz var, tarihi bilgiler var degen siyaqtı. Sonun içinde yengbek beyne biz neyin jatkızamız? Kiz basıldı jatkızamız, oğan biz orşık beyin jatkızamız, keste toku jatkızamız, örmek toku da jatkızamız. So siyaqtı men özüm repertuarında örmek bey bolğan. Ya al orşık beyinde biz orşıkka baylanıstı kıymıldar payda boldı. Ol özümüzdün körüp jürgen äjelerimizdin kolunun basına şeken ilip alıp aydap jiberetti ayday orşıkta sosun jipti jiynap alat. İyiret. Ya iyirip mına jege basına. Sonan keyin kaytadan ne jünde sozıp kaytadan iyiret. Mineke osı kıymıldardın barlığı saltanat bi ansamblinde bir top kız ädemi qıp keltirip bileytin. Sonı al jañağı Ayjan kızda da bayqasañızlar orşık kıymılı boldı. Gördünüz mü? Bilip oturup orşık eru degen ol kanday kıyının kıyını. Bärekeldi, koşu betçeriniz. Ekranga nazar odıray. Hälde menin şürügümdü ağırıp kalsın deysin be. Jüreğinin esigin tağıp durmın aş aş. Bir ağız söz aydayın aşımda. Бекзат Мырза, сіз айтсаңыз, көрдіңіз ғой TikTok-тан. Бұл жерден нақты бір қазақ биі деп айтуға келмейді. Ешқандай қимылын көріп тұрған жоқпыз. Бірақ қазіргі таңда жастардың еліктеуіне байланысты әртүрлі билер қазір енді өзге шет мемлекеттерден де келіп жатыр. Өзге ұлттардың да кейбір билерін алып жатыр. Сондықтан жастар көбінесе қазір енді TikTok енді желісі қазір кеңінен таралып кетті ғой. Өсіп келе жатқан ұрпақ та қазір содан көріп, нені көреді, соны қайталап шығарып атқан дүние бар. А бұндай дүние біздің ұлттық мәдениетімізге, ұлттық биімізге үлкен үлес қосады деп айта алмаймыз. Керісінше бұл үлкен зиянын тигізеді. Сондықтан мүмкіндіктің барынша осындай дүниелерге біз шектеу қоюымыз керек. Иә. Сонда ғана бар біздің ұлттық мәдениетіміз, ұлттық рухымыз оянады. Қазақтың өзіне керемет жаңағы әдемі қыздарымыз көрсетті ғой. Қайнар бұлақ, толқын, сырға сипау, жігіттердің буын қимылдарынан біз әдемі күйге осындайларды шығарсақ, егер де өсіп келе жатқан бала соны көріп, біздің би өнеріне деген жаңағы орындаушылардың санын көбейтіп, соған қызығып өсер еді. Ал бұндай дүниелер қазір кеңінен таралғаннан кейін, жалпы бұл біздің ұлттық өнерімізге үлкен бір пайдасын тигізетін емес, кесірін тигізетін дүние деп есептеймін. Денис Мырза, қазіргі жастар қай биді жақсы көреді көбіне? Келген кезде алдарыңызға қандай би сұрайды? Я нені билегісі келеді?
сегодняшняя молодежь, она больше... Бүгінгі жастар кей-попқа, хип-хопқа өз. Мысалы, кез келген би студиясына кірген жас пен жас өспірім, заманауи би түрлер бар ма деп сұрайды. Бірақ біз мүмкіндігінше ұлттық биді насихаттауға тырысып жүрміз. Буын биі, қосалқа, асатаяқ. Міне, жастарымыздың таңдауын осындай ұлттық бағытқа қарай бұрып, ұлттық хореографияны насихаттамасақ, олар TikTok-тың, Instagram әлеуметтік желісінің, YouTube каналдарының кесірінен тек шетелдік дүниелерді көріп жүр. Благодаря TikTok-у, Instagram-у, YouTube-у смотрят зарубежное. Ұлттық биге қызығушылығын ояту үшін не істейсіздер? Айналманы көрсетеміз, буын биді көрсетем, ойнатып, күліп ойнап, маймыл сияқты секіріп, қоян сияқты, аю сияқты, біздің батырлар сияқты. Сондай қимылды көрсетіп. TikTok-та да осылай билеуге болады деп. Иә, осындай кішкентай қыздарға толқын көрсетем. Бұлақты көрсетем, құсқанатты көрсетем. Кішкентай қыздар былай аузын ашып маған қарайды, қол қалай қимылдайды, қызықтырып, менімен бірге жасайды бар сонда. Сол. Бәрекелді. Меніңше кішкентай кезінде бәрі де биге қызығады, иә? Иә. Ал енді өсе келе өтпелі кезең дейміз ғой мына. Сондай кезде басталатын сияқты, иә? Биге қатысып жүрген қыздар өздері заманауи биге қарай кетіп қалады. Солай емес пе, Тойған ханым? Әрине, ол бала кезінен билеген адам міндетті түрде кәсіби биші болсын деген емес қой. Біздің мақсатымыз балаға бір эстетикалық тәрбие беру. Иә. Сіз барған жерлеріңізде, барған кештерде әсем билеп жүрсеңіз, оның қандай бір керемет шешінерлік жағдай ғой оның барлығы. Менің жолдасым биші болған. Соны біз мынандай жиылған ортада, аста, енді той домалақта ас ішу үшін келген жоқпыз. Иә. Жаңағы сол той иесінің көңілін көтеріп, соған бір қолғабыс жасау үшін келдік. Сондықтан біз отырып тамақ ішпейміз. Біз бірінші әнмен бірінші күйменен атып тұрып, билеп жүре беретінбіз. Әрі балаға денесінің бітім құрылымына өте пайдалы дүние ғой би деген. Сондықтан міндетті емес оның кәсіби биші болуы. Кәсіби бишілік ол неден табиғаттан беріледі. Ұялмай, иә, ортаға шығып, осы жерде отырған көрермендердің де қолынан келетін сияқты. Жалпы ол онда көрсетіңізші сол қимылды, Тойған ханым. Көрермендер бәріміз бірге жасап көрейік. Былай мысалы. Онда не, біздің ішкі жан дүниемізді тек бере алсақ болды ғой. Иә. Сонана бас, қимыл, көз, қарас деген сияқты оны бейітіп жасау міндетті емес менің ойымша. Сол көпшілік жерлерде билегенде. Сіздерді тойға шақырып тұру керек екен ғой. Қонақтарымды отырғызбайтын. Бимен айналысатын адамның сүйегі мықты, бұлшық еті шымыр келеді екен. Әрине, сонымен қатар бимен айналысатын адам қартаймайды. Солай ғой. Солай. Қазір тіпті бимен емдейтін түрлі терапиялар бар екен. Гүлназ ханым, олай болса, қазір бәріміз бір би билеп сергіп алсақ. Тамаша, қолдаймын. Сахнада Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, әнші Толқын Забирова. Және Алтынай би ансамблі. Қошеметтеріңіз. Ахау, халилайым, лилайым, қамажай, қалдым.
Бәрекелді. Тамаша. Толқын ханым, Қамажайдың бірден бір орындаушысы өзіңіз. Бірақ көбіне жұрт осы Қамажайды айтқаннан гөрі билеуге құштар болып тұрады. Неге? Мен ойлаймын, енді кез келген әнге би біле алмайсың. Ол әннің өзінің бір құдіреті болу керек, өзінің бір ырғағы, саздылығы, әуенінде бір қасиеті болу керек. Қазақ аруына тән осындай нәзіктілік, сезімталдылық, әдемілік осы қазақ қыздың бойында барлық табылатын осындай қасиеттер осы әнмен сәйкес келген сияқты. Сондықтан да бүгін осы Алтынай би ансамблінің орындауында өздеріңіз осы әнді тамашаладыңыздар. Осы қыздар би тілімен барлығын жеткізген сияқты. Тамаша. Бәрекелді. Алтынай би ансамблі. Қошеметтеріңіз. Перизат ханым. Қамажай өте танымал би. Бұның танымал болуының себебі Қамажайға билеудің оңайлығы ма, әлде басқа да себептері бар ма? Жалпы байырғы қазақтар, мен ойлайым, Қамажайды Алтыбақан аясында, неше түрлі жәрмеңкелерде қыздарымызға отыра қалып, күнделікті өздерінің жасайтын жаңағы іс-қимылдарын барлығын биге қосып, содан Қамажай деген би қалыптасып кеткен. Қамажай бейінің жағы өзінің төл қимылдары бар. Айжан қыздың өзінің төл қимылдары бар. Әр бейдің өзінің орындау манерасымен өзінің өзіне ғана тән қимылдары, өзіне ғана тән мағынасы, мәні болады. Тойған ханым, сіз қалай ойлайсыз? Қамажай бейі неліктен осыншалықты танымал? Бала кезімнен. Қамажайды білетінбіз. Қыздар басымыз қосылса, басында Қамажайдың деп бір айналып келеміз да, отыра қаламыз да, шашымызды өреміз. Қайтадан тұрамыз да, тағы да бір айналып келеміз да, айнаға қараймыз. Бала кезден біз солай билейтінбіз. Оны бізге кім үйреткенін айта алмаймын бүгін сізге. Мүмкін аналарымыз бір жиналған, мен жақсы есімде аналарымыз еріме жиналғанда ән айтатын. Мүмкін солар биледі ме екен, содан көрдік пе екен. Бірақ менің өзім бала кезімнен осы Қамажайды билейтінбіз. Содан бері бүгінгі біз көріп отқан үлгілер ол сахналық үлгілері, иә? Ал бірақ халықтың арасында қазірде де ауылда балдар, мен елмене қатты тығыз байланыстағы адаммын, елге жиі барамын. Ауылда балдар осы Қамажайды тағып солай билеп жүр баяғыдай. Көрдіңіз ба? Ал Бекзат мырза, балаларға қандай қимыл оңай үйреніп алуға қазақ билерінен? Енді би өнерінің қимылдары көп қой. Ол енді балаларға болғаннан кейін ол жерде бағанағы білезік айналдыруымыз бар, иә? Ол енді ұл балаларға арналып, қыз балаларға арналып өзіндік қимылдары бар. Сондықтан бидің қалыптары бар. Сол қалыптарына қарай
жаңағы екінші қалыпта айналдыру, бірінші мен үшінші қалыпта айналдыру мысалы. Содан кейін қазақтың қыздарына әдемі жаңағы ұялу деп те айтамыз қимылдар, иә, беташар деген сияқты әдемі қимылдар бар. Неше түрлі жаңа қолды сілтеме қыздардың білезігін көрсететін сырға сипау деген әдемі қимылдар бар мысалы. Барлық бала биге икемді болуы мүмкін бе? Ол жағы олай деп айтуға болмайды. Ол би деген қайдан келеді? Би туа біткен қасиет болуы мүмкін. Содан кейін мына қоғамдық ортада көріп, әр бала өзі бір әуес кейіннен пайда болуы мүмкін де. Мысалы, мен енді өзім Шалменген бірдің деп айтайын, ата мен әжемнің қолында өстім. Әрине жаңағы жазы жайлауда ақындар айтысы болады, той томалаққа барамыз. Сол кезде үлкендеріміз билейді. Сол үлкендердің қимыл қозғалысына қарап, мен де соған қызыға бастадым, соны қайталағым келді. Сол кездерде мысалы бала кезде мен қазақтың буын биі Қаражорға мысалы әдемі қимылдарын көріп үйге келіп соны қайталап. Яғни барлық баланың биге қабілеті болмауы мүмкін, иә? Әрине. Бір бала спортқа қызығады, бір бала әнге қызығады, біреу домбыраға қызығады. Бірақ бидің өзі керемет спорттың бір түрі. Рахмет деп айтуға болады. Рахмет. Қазақ биін әлемге танытуда Гүлдер ансамблінің еңбегі орасан зор. Ансамбль әлемнің қай түкпіріне барса да қанжығасына жүлде байламай қайтпаған гүлдер жоқ. Экранға назар аударайық. Келді. Гүлдердің биші қыздары қажет болса 40 сағат аяқтарындан тік тұрып билеп береді деген. А, енді аңыз ба бұл әлде? Жалпы біз ешқайсымызда машина емеспіз ғой. Адамбыз ғой. Сондықтан әрине ол бір әңгімеде айтылған ой болу керек. А, жалпы мысалы біз өзіміз бағдарлама жасап жүргенде екінші дем, иә, екінші дем деп айтамыз ғой. Шаршап келесің да, екінші демің ашылған уақытта, Арман қарай, қазақша айтқанда, денең жіпсіп, терлегеннен кейін тынысын кеңейтіп та кете бересің. Енді ол 40 сағатқа жете ме, жетпей ме, Алла біледі. 40 сағатқа жетпесе де, жаңағы айтыскер ақындарымыз, әншілеріміз, жырауларымыз таң атқанша айтысып күй шалған ғой. Сондықтан арқамыз қозатын болса, тамаша әуен болатын болса, біз де таң атқанша билеуге дайынбыз. Бәрекелді. Қазақ халқы негізі әнші халықпыз ғой. Әнші, күйші, жыршы, термеші, ән тыңдап, күй тыңдап, айтыстар ақында 5-6 сағат тұрмай отырып көре берге көрермендеріміз бар. Бишілерді 40 сағат билей алатын білсек, ол концерттерге көбірек бишілерді қосу керек деп ойлаймын мен. Бишілерді шақыртып, ансамбльдеріміздің мынандай кереметтей билерімізді халық назарына көбірек және мемлекеттік концерттерден қалдырмай, алтын қорымыздағы алтын билеріміз ғой. Билеріміз ұмытпау үшін, біздің мына ұрпақ көру үшін біз әрине жаңа Бекзат айтпақшы 40 сағат билеуге бармыз. Шағын домбырамен билеуді Гүлдер ансамблі ойлап тауыпты. 69-шы жылдың қазан айында ол кезде Алматыдағы ең үлкен сахнамыз, ол мына бүгінгі Лермонтов атындағы орыс театры, сол жерде бір жеті гүлдердің премьерасы болған. 69-шы жылдың қазан айының аяғында. Содан бергі билеп келе жатқан сол гүлдердің бағдарламасы, сол домбыра биімен ашылды. Ол халықтың бипіл әні болатын, соны эстрадалық оркестрге ыңғайлап, соны билеп кеп, алты қыз қиғаш сызықпен тұра қалғанда, анау бұрыштан шырқыратып, домбырасын ұстап, қапаш шығатын құлыш бар. Бүгінгі Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі. Неке сол биді алғаш мынандай қысқа көйлек кеп,
эстраданың жаңа қаулап кел жатқан кезінде сахнаға шыққанда етік киіп аяқтарына керемет бір әсер алған керемет биші болды. Үлкен қара шаңырақ деп айтуға болады. Мына эстрада және цирк колледжі бар ғой, Жүсіпбек Елебек ағамыздың атындағы. Сол колледждің екінші түлектері, екінші шығарылған түлектері осы гүлдердің негізін қалаған. Оның көркемдік жетекшісі, директоры болып, Қазақстанның халық әртісі, былайша айту керек, көркем сөз шеберінен халық әртісі атағын алған соғысы ғана Гүлжахан Галиева апамыз ұйымдастырған болатын. Ал режиссер болып, сол кездегі Москвадан оқып келген эстрадалық режиссер Серік Елеусіз деген ағамыз соның бағдарламасын жасады. Ал сол биді қойған Қияқова, Деляфруз деген мына Өзбекстаннан келген жаңа Өзбекәлі ағамыз алдырған Гуляфруз, Деляфруз деген Қияқовалар, Баки қыздары деген біздің қазақтың бір қыздарын алдыртып сол кісі қойған болатын. Жақсы ақпарат бердіңіз. Рахмет. Бекзат мырза, қолыңызға қамшы алыпсыз, соған қарағанда қарап қойып отырсыз деп отырсыз. Біреуді соғайын деп келдім дедім. Иә, қалжыңдаймын әрине. Жалпы енді қолымда қамшы, қамшының өзі бір айбарлы көрінеді ұстаған адамға, сұсты көрінеді. Иә. Қамшының өзі ұстаған адам серілеу болып келеді. Дүр қамшы дейміз, дойыр қамшы дейміз, мүйісапты қамшы дейміз, күмістелген, алтындаған қамшылар дейміз. Ал енді менің қолымда тобылғы сапты қамшы. Қамшының өзі де бір қанша түрге бөлінеді. Yeah. Жас пен кәріге бөлінеді, қыз бен жігітке қарай бөлінеді деген сияқты. Бұл қамшы не үшін ұстап отырмын? Жалпы қамшыны енді қарасаңыз, бұл енді атпен байланысты. Аттың үстіне отырып, сұлу жорғаларға отырып, қамшыны иіру жаңағы, иә, шауып келатып, атты бір қағып қалып, кейде бұл біздің би өнерінде де кездесіп жатады. Әсіресе ұлттық билерімізде, жаңа айтқанда еңбек билері дедік. Ұршық, кесте тігу жаңағы, иә, сондай дүниелерді пайдалансақ, мынау ат ойындарында келген кезде әсіресе ер азаматтар аттың үстінде көкпар тартып, бәйгеге шауып, сосын жаңағы әдемі бұрымды қыздармен қызуар ойнағанда, енді оған жетер біздің ұлттық ойындарымыз жоқ өзге ұлттардан. Сондықтан қамшыны біз ат үстінде көбірек пайдаланамыз. Биде де бар. Әсіресе бұл жігіттердің билерінде көп кездеседі. Би өнерінде де оның қамшы иіру деген әдістері бар. Буын биінде де жаңағы... Бұл ұршық сияқты соншалықты қиын емес шығар қамшымен билеу? Бұл енді қиын емес. Жалпы ұршықты енді жаңағы бір қолға ұстап жүріп барып қимыл жасайды ғой. Бір сабап қоясыздар ол кезде, арасында. Иә, ол кезде екі қол қимылданбайды. Ал енді қамшыны мысалы пайдаланған кезде әдемі саптамалы етіктеріміз бар. Yeah. Сол етікті ішіне салып қоямыз да керек кезінде оны суырып аламыз. Кедергі келтірмей ма сол кезде ол етіктің ішінде? Сосын жаңа әдемі күмістелген белдіктеріміз болады. Иә, соған арасында салып қойып жаңағы қимылдар жасауға болады. Егер керек болатын болса, декорация ретінде де қолдануға болады. Иә, жігіттер керек болса жаңа ат үстінде көкпар тартқан қимылдарды көрсеткен кезде ауызға осылайынан тістеп қойып тұрып, керек тартқан кезде ол енді өте әдемі көрінеді. Иә. Өте әдемі көрінетін біз енді оны теледидардан, экраннан көреміз. Бірақ енді неше түрлі жағдайлар болып қалатын шығар деп ойлаймын. Ұршықпен болсын, қамшымен болсын сондай бір қызық оқиғалар болды ма? Сахнада билеп жатқан кезде мысалға қамшы қалып кетіп немесе мынау біздің ансамбльдің Алтынайдың репертуарында бар Тимур Қожахметов деген бауырымыздың қойған Қаражорға күйіне қойған Той думан деген биі бар. Ол биде не көрсетіледі? Анау керемет кең жайлауда қыз жігіттердің тамаша ойын түрлері көрсетіледі. Соның аяғында алыстан шауып келе жатқан жаңа бәйге қызуар түрі көрсетіледі. Сол кезде қыз жігіттер қатар тұрып алып жаңа саптамалы етіктің ішінен қамшыны суырып алып тұрып жоғарыға иіріп шауып кеп қалады ғой. Сол кезде мен жаңағы сол бидің алдында тұрғам. Содан қасында қыздар болды. Содан енді кейде ана жақсы екпінді музыкалар болған кезде енді арқамыздың қозып кететін жағдайы бар. Сол қамшыны суырып алып иіріп артқа қарай шауып кеп қалған кезде бұл жаңағы арт жақта қызға тиіп кетіп сол жерде қыздың жаңағы мұрынды қанап сондай бір сәтсіздіктер де болады. Көрдіңіз ба? Иә, бірақ енді барынша енді кішірек қамшы алып шықсаңыздаршы енді келесі жылы. Енді сол жаңағы қысқа сапты қамшылар енді сол барына қарай көреміз. Бидегі жаңағы енді бір осындай сәтсіздік жағдайлар да болып жатады. Бірақ әдемі сәтті шығатын әргез дүниелер өте көп. Ақанат ханым,
şetelge çıkıp jürsüz, jeke orındaysız bilerde. Bu kazak biyin orındağın kezde köbinese kanday zattardı koldanasız, kanday atributtardı koldanasız? Teatrda asatayak biyin orındaytın biyin bar, salseri biyi bar, sol jürde biz özümüzün tostağandarmen, keselermen, yer jigitlerge kımız kuyup, sonday atributtar koldanamız. Kara jorga biyinin aynalasında talas köp. Қазақтың биі емес деп жатады. Сіз енді Бекзат мырза осы қара жорға биін насихаттаушы ретінде осыған орай бір айтып кетіңізші өз ойыңызды. Жалпы қара жорға биі бұл халық биі. Негізі буын биі деп айтуға болады. Кейінгі мынау біздің елімізге қандастарымыз келіп осы би кеңінен таралды. Бірақ бұғанға дейін бізде қара жорға биі болған. Bırak buğun biye retinde bilenip jürdü. 1985 yılı Özbek Ali ağamız Orıs'tın keremet bakıtı baletmeisteri Olga Galushkevich degen biye koyuşunu şakırıp osı jaylauda jağağı bilip jürgen jigitlerden kıymılın körüp osıgan arnay muzikamen osı biyde öndep tapsırma berip buğun biye dep repertuarga kirgizdi. Ol jerde de negizgi orındau jağağı ayaktıñ jağağı buğundarı Мысалы, бұра дене, жоғарғы дене, білезік, иә? Мысалы, осында керемет әрекеттерді жасай отырып, осы буын биін өмірге алып келді. Ал енді бұл би менің көзқарасымша түркі тілдес халықтарға, көшпелі ұлттарға ортақ дүние. Кейде біз мынаны ескеруіміз керек. Ұқсас бір ұлттың жасамаған өмір сүрген ортасының ұқсамастығына байланысты Олардың мәдениетінде де билерінде де айырмашылық болады. Ал діні ұқсамайтын, тілі ұқсамайтын, жасаған ортасы ұқсас ұлттардың өнерінде де ұқсас болып келеді. Осы тұрғыда біз енді мына маңғұлдар мен қазақтарды айтуға болады. Көшпелі халықпыз. Көкпар тартып жаңағы киіз үйіміз бар, құрт май ірімшігімізді төртілік малмен пайдаланып отырған ұлттар ғой. Сондықтан бұлардың да өнерінде, мәдениетінде, әсіресе би өнерінде Biraz ұқсастықтар болып кетеді. Бұл қырғыз ұлтта да бар. Бірақ олар әр ұлт өзінің жаңағы даму сатысына қарай билейді. Сондықтан енді қара жорға ол енді қазақтыққа емес, басқа ұлттыққа дегенге мен қарсымын. Бұл бізде де бар, биленіп жүрген халық билерінің бірі. Кейін енді бұл ең басында қара жорға деген күй пайда болған екен. Сол күйге арналып жаңағы енді кезінде біз енді сахнамыз не? Ол мынандай кең дала емес, киіз үйдің ішінде мысалы, иә, әдемі аталарымыз күмбірлетіп күй шерткен кезде, жаңа буындары бұлқылдаған бір сер жігіттер болуы мүмкін, аттың үстінде жүріп келе жатып, соған музыканың ырғағына қарай билеген болуы мүмкін. Сөйтіп осы билер пайда болған. Ал кейін 2000 жылдардың басында Қытайдағы қазақтар осыған арнап жаңа ән жазған. Ән жазды да, бұл кейін ән ретінде танымал болды. Сол әнге қазір енді биленіп жүр. Дейтұрғанмен бұл қазақтың ұлттық биі, буын биі деп айтуға болады. Олар бір сәтте 10 мың адам билеп, мысалға рекордтар кітабына енді Гиннестер. Ал бізде тойдың айналасында ғана билеп шектеліп қалған жоқпыз ба қазақтар? Жоқ, бұл енді Қытайда қазақтар жаңағы сол осы ұлттық мәдениетті сақтау, ұлттық биге деген көңіл бөлу мақсатында осы биді солай көрсетті. Бұл біздің елімізде де болды. Қазір енді жаңа көргендей, бұл үлкен-үлкен ансамбльдерде болсын, балалардың жаңағы ансамбльдерінде болсын, осы қара жорға би кеңінен таралып, қазір биленіп жүр буын би ретінде. Тойларда да болсын, қазір енді бұрын енді қазақтың жаңағы тойда би жарыс дейді ғой, сол кездерде қамажай деп қоятын, қазіргі кезде мысалы көбінде мен қара жорғаны естеймін мысалы. Иә, сондықтан бұл енді ер мен әйелге деп бөлінбейді, жас пен кәріге деп бөлінбейді. Бұл иә, ортақ би, бұл бидің берер пайдасы өте көп деп ойлаймын. Жалпы қара жорғаны көбірек билесек, мынау буындардың қозғалысы, аяқ ауыратын болады, бел ауыратын болады, иық ауыратын болады, иә. Сондықтан көбірек қара жорғаны таңертең кеште билеп тұратын болсақ, иә, дене қызады. Бұл спорттың бір түрі деп айтуға болады. Уақыт болса шіркін сізге ерік берсек, бәрімізге билетейін деп тұрсыз ғой, қамшымен осып-осып жер. Рахмет. Бекзат мырзаның айтқаны рас, жаңа дене шынықтыру деген түсінік бар ғой бізде, иә? Расында да қазақтар осы буын биін билеп тұрса, үйде қойып-қойып музыканы, пайдасы зор ғой деп ойлаймын.
Жалпы бүгінгі бағдарламаға келетін болсақ, ұлттық бидің бүгінгі деңгейі қандай деген сұрақ туатын сияқты. Бүгінгі біздің ұлттық биіміздің дамуы бір уақытта Өзбек Әлі Жәнібеков деген ағамыз халық билесе деген арманы болатын. Жаңағы отырыстарда неде, Құдайға шүкір бүгін халық билейді отырыстарда шығып. Қамажайды да билейді. Жаңағы бүгін биді да билейді. Енді мен жаңағы ұрышты, асатаяқты билейді деп айта алмаймын. Жалпы халық жаңағы бүгін биімен қамажайды билеп жатады. Өзім көріп жүргенім. Ал сахналық үлгідегі билердің деңгейі бүгін өте жоғары. Оның да өз себебі бар. Мен билеген билерді кейін осы Бекзат билеп жүрді, ол менен жақсырақ биледі. Мен жаңа айттым ғой, жолдасым биші болған деп, екеуміз билеген биді, осы Бекзат өзінің серіктесімен биледі, менен жақсы биледі, мен оны мойындаймын. Себебі менің уақытым менен Бекзаттың уақытының арасында көп жылдар бар. Бүгінгі балдардың білім алу деңгейі де жоғары, оларға қойылатын талап та жоғары. Сондықтан кәсіби деңгейдегі біздің көп деген мына ұжымдардың деңгейі өте жоғары. Олардың барлығында да қазақ биі бар. Мына қоюшы, би қоюшыларымыз біздің бүгінгі өздерін кәдімгідей бет бұрыстары жақсы халыққа деген, халық музыкасына деген, халық күйіне деген, халықтың салт дәстүріне деген, салт дәстүрді сахнаға биімен жеткізіп отыр. Сол жағы мені қуантады. Көп рахмет. Денис мырза, кейде биді тек әйелдерге ғана арналған деп жатады. Бізде бір ерлердің топтары, ансамбльдері бар шығар? Әрине, бар. Қазақ биі тек қана қыздарға қойылмаған, балдар жігіттерге қойылған. Алтынайда жігіттері бар, салтанатты жігіттері бар. Астанада Наз театрында жігіттері бар. Құдай бұйырса, гүлдер ашылып жатыр сұрақта да, кезінде кілең қыздар билеген ансамбль болған, енді балдармен қосылып ашылып жатыр. Тұсаукесер болып жатыр Астанада гүлдер ансамблі. Әрине, балдар, әр ансамбльде балдары бар, балалары билейді. Қыздар ғана емес. Тамаша. Осындай тамаша кешті әдемі бимен тәмамдасақ. Қара жорға бимен салтанат би ансамблі. Қарсы алыңыздар.
Келесі бағдарламада кездескенше сау сәлемет болыңыздар. Бүгінгі бағдарламамызды әуенмен әрлеген Жас Мұқасан тобы. Ұлттық арна эфирінде жүздескенше.